Егер жаппай екпе алсақ, кейін соның арқасында ұжымдық иммунитет қалыптастырсақ, халық байырғы қалыпты өміріне жылдам оралады. Мұны президентте медицина саласының мамандары да айтып жатыр. Қазіргі ахуал алаңдатарлық. Мәселен, Нұр-Султан қаласындағы аурудың көрсеткіштері өткен жылдың жазындағы жағдайдан екі есе көп болып тұр. Былтыр шілде айында елордада күніне 180 адамның вирус жұқтырғаны айтылса, қазір күн сайын орташа есеппен 430 жағдай тіркеледі. Осыған қарабақ бағамдай беріңіз. Төтеннен келген дертті тежеудің төте жолы вакцинациялаудың қамы жайлы жеті күн тілшісі Мақпал Мадиярова әңгімелейді. Вирус с уровнем смертности выше 20 и нет никакой вакцины. Темп распространения растет. Это уже не двойка. Стивен Содербергтің «Індет» атты фильмі былтыр хит болып еді. 2011 жылы жарыққа шыққан картинаның оқиғасы мен 2020 жылы әлемді тығырыққа тіреген коронавирус пандемиясының сәйкестігі жұртты таң қалдырды. Фильмде адам жанын жалмайтын вирустың тез мутацияланатыны сонша дәрігерлер ем таба алмай дағдарады. Соңында ауруды ауыздықтайтын вакцина жасалады, адамзатқа қауіп сейіледі. Бұл енді кино ғой, өмірде олай болмайды дерсіз. Бірақ былтырдан бері әлемді әбігерге салған вирусты тоқтатудың бірден бір жолы да жаппай вакцина. Мамандардың айтуынша, әлем халқының 70% екпе алғанда ғана берік ұжымдық иммунитетке қол жеткізе аламыз. Коронавирус инфекциясымен бір жылдан бері күресіп келе жатырмыз. Қандай ем шара қолдансақ та вирус бізге көнбей жатыр. Қай заманда да инфекциялық аурулардың таралуын тоқтататын жалғыз вакцина болған. Солай болып қала береді. Вакцинаның арқасында адамда вирусқа қарсы тұратын иммунитет қалыптасады. Ауруды жеңіл өткереді, түрлі ауыр асқынулардың алдын алады. Сарапшылардың айтуынша, екпе 2-3 миллион адамның өмірін сақтап қалады. Пандемия жарияланған соң 6 айдың ішінде коронавирусқа қарсы тиімді вакцинаны анықтау үшін 140 жоба қарастырылды. Оның 20-сы клиникалық сынаққа жіберілді. Ел аман жұртынышта 10 жылға жоқ сынақтан кейін ғана қолданысқа енгізілуі тиіс екпе шартына коронавирус бағынбады. Фармацевтикалық алпауыттар тәуекелге бел буып, жауапкершілігін өздері көтеретінін мәлімдеп, түрлі сынамаларды сынап көрді. Кейін Спутник 5, америкалық Pfizer, Модерн сынды вакциналардың тиімділігі жоғары екені анықталды. Қазіргі таңда жер жаханда екпегу шарасы жүріп жатыр. 8 сәуірдегі ақпаратқа сәйкез жаппай вакцинациялау бойынша Израиль бірінші орында тұр. Мұндағы халықтың 61%, Ұлыбританияның 46, Чилидің 37, Ақштың 32, Ресейдің 5% екпе алған. Ал кедей елдердің 0,1% ғана вакцина алыпты. Вакцинаның тең бөлінбей жатқаны дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымын алаңдатып отыр. Ал елдегі ахуалға келсек, ауру өршіп тұр. Өткен тәулікте ғана 2734 адам індетілмегіне ілінген. Науқастардың дені Алматы мен Нұр-Сұлтан қалаларында. Елордада демалыс күні қоғамдық көліктер жүрмейді, ойын-сауық орталықтары жабық тұрады, тамақтану орындарында тек жеткізіп беру қызметі жұмыс істейді. Рамазан айында Нұр-Сұлтанда тарауық намазы оқылмайды, жиылып ауызашар жасауға да шектеу қойылған. Батыс Қазақстан облысында да эпидемиологиялық жағдай аса күрделі. Вирус жұқтырғандардың көбі жұмыс істейтін және егде жастағы тұрғындар. Өкінішке қарай, облыста той-томалақ жасау, көпшілік іс-шаралар өткізу тыйылар емес. Мониторингтік топтармен 217 рейд жүргізіліп, 1443 нысанның қызметі тексерілген. 11 нысанда карантин талаптарын бұзу фактілері анықталып, оларға қатысты 16 хаттама толтырылды, салынған айыппұл көлемі 700 мың теңгеден асады. Діни, этномәдени бірлестіктердің басшыларынан барлық азаматтардан ораза кезінде түсінікпен қарап, карантиндік режимді қатаң сақтауды сұраймын. Халық арасында коронавирустық инфекция мен сырқаттанушылықтың тарауына жол бермеу және ауруға әсіресе бейін топтар үшін қауіпті төмендету мақсатында барлық қажетсіз байланыстарды болдырмау қажет. Адамдардың көп жиналатын орындарға бармай, жаппай немесе ұжымдық ауызашар ұйымдастырмауды сұраймын.
Қарағанды, Алматы облыстарында да карантиндік шаралар күшейтілмек. Мысалы, Алматы облысында 12 сәуірден бастап, қаларалық және аудан аралық автобустар қатынамайды. Түрлі деңгейдегі спорттық шаралар мен гимнастика би үйірмелерін жүргізуге де тыйым салынады. Мешіттер мен шіркеулерде мінәжат ету, ауызашар беру сияқты адам көп жиналатын шараларды өткізуге болмайды. Дегенмен тарауық және жұма намазын 2 метрлік арақашықты сақтай отырып, таза ауада оқуға рұқсат етіліп отыр. Сауда-саттық орындар саат 10-нан 5-ке дейін жұмысын жасайды. Сенбі жексенбі күндерін жұмысын тоқтата тұрады. Қоғамдық тамақтану жерлері сенбі жексенбі күндері жұмысын тоқтатады. Және мына туристік маршрутпен жүретін автобустар жұмыстарын тоқтатады. Сенбі жексенбі күндері спа-центрлер, сауналар жұмысын тоқтатады. Жұма, сенбі жексенбі күндері казинолар жұмысын тоқтатады. Қазақстанда ресейлік Спутник Ви вакцинасы салынып жатыр. Ғалымдардың айтуынша Спутник Ви -2-8 градус температурада сақталады. Ол британдық және оңтүстік африкалық штамдарына да қарсы тұралады. Спутник Ви-дің субстанциясы Ресейден алынып, препарат Қарағандыдағы зауытта әзірленуде. Шілде айына дейін 6000 доза екпе өндіріледі. Біз қазір Спутник Ви компаниясын шығару бойынша Ресейден кейін екінші орында тұрмыз деуге болады. Себебі өндіріс көлемі едәуір артты. Маман ретінде кемі 6 миллион адам екпе салдырғаннан кейін қазіргідей дүрлігу болмайды деп ойлаймын. Себебі қоғамдық иммунитет қалыптасып, әрі қарай вакцина қалыпты түрде жалғаса береді. Қазақстандық ғалымдар биологиялық қауіпсіздік проблемалары ғылыми зерттеу институтында Казвак атты вакцина әзірледі. Институт Жамбыл облысының Қордай ауданында орналасқан. Казвакты дайындауға қазақстандық мамандар былтыр наурызда кіріскен. Алдымен жануарларға клиникаға дейінгі зерттеулер жасалды, одан кейін еріктілерге салып көрді. Сынақ нәтижелі аяқталып, дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының оң бағасын алды. Отандық вакцинаның тиімділігі ресейлік Спутник Виден еш кем емес. Мамандар. Дайын препарат сәуірдің 25-27 күндері Алматы, Нұрсұлтан, Шымкен және Ақтөбе қалаларындағы тарату қоймаларына жеткізілет деген жоспар бар. Ал препарат құтыға Түркияда құйылады. Осыған қатысты екел арасында тиісті келісімге қол қойылған. Біз Түркиямен келісім шарт жасап отырмыз. Олардың өз вакциналары жоқ, бірақ өте жоғары деңгейде жабдықталған зауыттары бар. Түркия тарапы Жамбыл облысындағы фармацевтикалық зауыттың салынуын толық монтажын мойын алып отыр. Ал вакциналар өзімізде әзірленеді, бірақ Түркияда құтыға құйылады. Казвак инактивтелген, яғни өлтірілген вакцина. Бір қорапта 10 құтыдан болады. Спутник Ви секілді арнайы тоңазытқышта емес, отандық вакцинаны кез келген үйдегі тоңазытқыштарда сақтауға болады. Жамбыл облысындағы ғылыми зерттеу институты бұған дейін 60 түрлі атаулы вакциналармен балама жасауға арналған тест жүйелерді даярлау технологияларын әзірлеген. Екпе тегін әрі ерікті түрде салынады. Қазіргі таңда дәрігерлер, мұғалімдер, әскери тұлғалардың біраз бөлігіне вакцина салынды. Журналистер де бұл шарадан тыс қалған жоқ. Маса шаққандай ғана әсер қалдырады екен. Жалпы қандай тәртіптері бар осына күтінудің вакцинадан кейін? Ең бастысы вакцина салғаннан кейін міндетті түрде 3 күн бойы суға түспей, жылы жүру міндетті түрде. Вакцинадан кейін реакцияларға температура беру, бас ауру, әлсіздік, мазасыздық және салынған жердің ісініп қызарып, кішкене ауырсынуы жатады. Аймақтарда да вакцинациялау қарқынды жүріп жатыр. Мысалы, Шығыс Қазақстан облысына бүгін 22 000 доза келді. Тұрғындар ЕГОВ жүйесіне тіркеліп, немесе өзіне қарасты медициналық ұйымға өтініш беріп, вакцина ала алады. На следующей неделе мы планируем открыть. Біз алдағы аптада 100-ден аса екпегу пункттерін ашуды жоспарлап отырмыз. Қарапайым тұрғындарды тегіс қамту үшін бұндай пункттер ірі кәсіпорындар мен сауда үйлерінің ішінде ашылатын болады. Бұл бір жағынан таңнан кешке дейін жұмыста жүретін азаматтар үшін аса ыңғайлы деп ойлаймыз. Вакцинациялауды жылдамдату үшін Нью-Йорк қаласының тұрғындары коронавирусқа қарсы вакцинаны арнайы автобустарда салдырып жатыр. Мобильді орында бір мезетте 6 адамға вакцина салынады. Осылайша бір күнде 200 тұрғынға екпе беруге мүмкіндік болады дейді ұйымдастырушылар. Екі автобус шығарып отырмыз. Бірі вакциналауға арналған, екіншісі екпе салдырғандарды бақылау орны іспеттес. Онда вакцина салдырған азаматтар 15 минуттан жарты сағатқа дейін демалып, дәрігер назарында болады.
Вакцинациялауды жылдамдату үшін әлемде қолданылып жатқан түрлі тәжірибелер Қазақстанда да жүзеге асырылуда. Мысалы, елордалықтар мен алматылықтар сауда орындарынан вакцина салдыра алады. Денсаулыққа жауапты ведомство өкілдері ауруханадағы кезек санын азайту үшін сауда орталықтарында екпе тіретін арнайы орын әзірлеген. Екпе ектірген азаматтың аллергияға теріс реакциясы болса, оның міндетті түрде алдын алу жұмыстары жүргізіледі. Сондай-ақ мамандар шұғыл көмек көрсете білуі тиіс. Мұндай жағдайлар туындаса, жедел жәрдем дәрігерлері кезекшілікте болады. Олар көмектеседі. Дегенмен, бұл тәжірибені құптамайтын да медицина мамандары бар. Вакцина егетін бөлме қажетті құралы жабдықпен толық қамтылу керек. Анафилактикалық шокқа қарсы, тойтарыс бере білу керек. Егер миллион адамның ішінен біреу осы халге душар болса, онда оны сауда орталығында құтқару мүмкін емес. Елестетіңізші, Меганың ана басынан мына басына жүгіріп шыққанша бір шақырым жүру керек. Күн сайын түрін өзгертіп, емге көнбей, көбейіп жатқан вирусты тоқтатудың бір жолы, дәстүрлі жолы, ғылыми дәлелденген жолы вакцина, дейді мамандар. Мақпал Мазиярова аймақ тілшілерінің көмегімен жеті күн.